Алматы облысындағы Таскент су ауылының жұртшылығы жайылымнан тарықты. Төрт түлікпен жан бағып отырған тұрғындар малдарын үйлерінде қаңтарып отыр. Өйткені ауылдық округқа тиесілі жердің тең жарымы жалға берілген. Қалған сөйтіп мал бағатын өріс тарылып кеткен Бұқараның сөзіне сенсек, олар қызыл мия қазып жердің құнарынан айырмақ. Толығырақ тілшіміз хабарлайды. Талғат Асанов сиыршы. Ауылдағы 100-ге жуық үйдің 250 ірі қарасын осы жігіт бағады. Бүгін ол сиырларды өрістен айдап келген. Өйткені жайылымның бір беті соғаға ілінсе, екінші жағы шабылып кеткен. Енді ол ыңыршағы шыққан малдарын аш қалдырмас үшін қыстық азығының шетін бұзды. Ауылдың малын айдап әкеп міне үйде бағып отырмыз. Қазіргі беретін шөбіміз, қыста беретін шөбімізді қазірден бастап беріп, малымыз аш міне үйде тұр, қорада қамаулы тұр. Бұны өзіміздің жайылымызды қызылмияның тамырына айдап жатыр. Ауылда мыңға жуық түтін бар. Тұрғындардың дені егде адамдар. Кәсіптері төрт түлік. Соның басын көбейтіп, сүтін сатып, күн көреді. Басқа жұмыс атауымен жоқ. Жастары болса, жұмыс іздеп қалаға кеткен. Егер біз мысалы малымыз болмаса, біз аш қаламыз әкем. Менің өзім төрт сиыр салам, соның сүтін өткізем. Бір жылқымызды соғымға соямыз. Ал енді оны қазір айдап келдік. Міне, ана жерде арықтың жағасына байлап қойдық. Байлаудан басқа амал жоқ. Өйткені жайылымдық жер жыртылып жатыр. Өзін Райымбек өнімдері жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілімін деп таныстырған Елдар есімді жігіт жердің құжатын көрсетті. Бұл 100 гектар жерді олар 2002 жылы 49 жылға жалға алған. Сөзіне сенсек, бұл тамырлар қызыл мия емес, жердегі арам шөптердің тамыры екен. Сендер мына жерге не істейсіңдер? Мы ячмен саламыз. Айтып жатырмын ғой. Мына жаққа қазан жақ 30, мына жақта біз 30 гектар. Бұл жерге су келмейді ғой, су келмейді. Сельское хозяйство это наша проблема. Серіктестікпен ауыл тұрғындары сүт пісірім уақыт араздасып, мәмілеге келе алмады. Олар тұрғындардың талабын орындамайтын болды. Дегенмен жер қожайындары иелігіндегі 100 гектар жердің 30 гектарын егістік алқабына айналдырып, қалғанын халық игілігіне бермекші. Дей тұрғанмен ауыл тұрғындарына бұл жайылымдық жерлер әлі де аздық етуде. Өйткені 11 мыңға жуық мал басын 1600 гектар жайылымдық жерге сыйғызу әсте мүмкін емес. Сәкен Сейітханұлы, Талғат Бекпенбетов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.